Sözünüzü atıp öttünüz mü? Oblıstağı ardagerlerin jalpı sanı, ya? Osının içinde 586 Ulan Soğusun ardageri var. Solay mı? 544 Soğusun ardageri. 544 Ulan Soğusun ardageri. Osılardın jalpı barlığında derlik basmana bar şar, kamtılgan şar, ya? Hadi problemi var mı? Ya, men aytalamın. Bugünkü tağda köşede jürgün, işi jürgün ardageri yok. Biz birinci bolup, bizden akımız, kim Musaqanov Mırzanın koldağı menen kıs içinde Былтыр Ақпан айында, үш айдың ішінде біз республикада бірінші болып ардагерлердің үйін салдық. Барлығына дейін әкімет бәрін жасап берді. Қазір еш жерде мұндай жоқ. Басқа облыстардан келіп өкілдер келіп көріп, оларды өздеріне жоспарлап жатыр. Облыстық бюджеттің ақшасы. Иә, сонда да айттым ғой. Жақсы. Енді отырғанда әкімдер осылардың қамқорлығының арқасында біздің ардагерлер бала тәрбиесінде еліміздің экономикасын көтеруде алдыңғы қатардағы ақсақалдар, пенсионерлер емес, кәдімгі ақыл беруші, халқымыздың экономикасына барлық көңіл бөлетін ақсақалдар. Сонда президентіміздің айтқан ақсақалдар ақылдастар орталығы болсын деген сол орталықты құруға дайындап келеді. Бәрекелді. Көп көп рахмет. Сіздердің тәжірибелеріңіз әлі де алдағы уақытта да құнды деп санаймыз. Енді Қазақстанда сан түрлі ұлт пен ұлыстың басы біріккен мемлекет екендігін білеміз және бұл мәселе барлық облыста да осындай модельмен, иә. Енді Әсия ханымды сөзге тартайықшы, жалпы облыстық ұйғыр мәдени орталығының төрайымы ретінде. Енді бағана мақтанып отырмыз ғой, ардагерлер үйі бар деп. Енді еш жерде аналогы жоқ достық үйде осы біздің Талдықорған қаласында Алматы облысының орталығында орналасқан әрбір этномәдени орталықтарына жұмыс істеуге барлық жағдай жасаған. Этномәдени орталық бүгінгі таңда Алматы облысының көркеюіне, әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосып отыр. Бәрекелді. Енді осы үзбектен Асыл апайымыз сіздің де бір ауыз облыс өңірдегі руханият мәселесіне байланысты қозғарасыз ба? Бауырларымның айтқан сөзі тіпті мені өзімнің түсінігімді одан бері асқақтатты. Елбасымыздың 2012 жылғы Қазақстанның 2050 жылғы жолдауы дегенде, сол жолдауда қоғамның барлық саласы қамтылған, соны басшылыққа алып отырып, Алматы облысы менің түсінігімде осындай жетістіктерге жетіп отыр. Нұр Отан партиясының жиында елбасымыз менің кейбір бастамаларымды жарты кеш қалдырып жатыр деген сын айтты. А менің бүгінгі байқап отырғанымда Алматы облысында ондай сынға ілінген жайлары жоқ екен. Ерекше мен өдеңге елді жаны қалай болған күнде де Алматы облысында егер 100-100-ден астам ұлттың өкілі болса, оның барлығы бір үйдің баласындай, бес саусақтың саласындай өмір сүріп жатса, оның үстіне еліміздің ең негізгі тірегі, мемлекеттің тірегі де, өзегі де оның мемлекеттің тілі болса, дәл осы мемлекеттің тілі осы облыста керемет сайланып жатса, бірде бір облыста жоқ. Менің білетінім тіл сарай ол жерде жоқ. Ол тіл сарай бүгінгі елбасының саясатын ары қарай нағыз жүзеге асырып жатып, үш тілде оқиды. Ең ақыры біздің ғана шеттен келген қазақтарымыз орыс тілінде оқып жатыр, ағылшын тілінде оқып жатыр. Барлығын қанша тіл білсең сонша тіл, бірақ мен ең негізгі өзегі мемлекеттің тілі қазақтың тілі болсын. Енді Алматы облысында қазақ тілін білмейтін қазақты әзербайжанда түрікте орысша сөйлейді. Енді біздің ортамызда облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы отыр, иә. Жыл сайын 300 миллион теңге мектептердегі спорт аумақтарын қайта жарақтандыруға жұмсалады екен. Бірақ қазірдің өзінде көптеген мектептерде осы спорттық алаңдар мәселесі алдыңғы кезекте тұрған көрінеді. 52 мектепке жетіспейді дейтін ақпарат айтылды. 152 мектепке. 152 мектепке жетпейді деген ақпарат бойынша енді бұл орта білім беру мектептері. Оның ішінде қазіргі уақытта біздің облысымызда нақты жоспар жасалған. Биылғы жылдың өзінде 22 мектептің стадиондарына жаңағы күрделі жөндеу жұмыстары өткізілді. Оның сыртында енді мен нақты спорт басқармасы бойынша айтатын болсам, Алматы облысында 3180 бірлік спорт құрылымдары бар. Облыс бойынша 22.5%, яғни 450 мыңға жуық адам бұқаралық спортпен шұғылданады. Бұл қалай есептелген? Елбасымыздың жаңағы неге шаққан кезде 2 миллион мысалы халыққа алған кезде соның 22.5% болып есептеледі. Яғни 22.5% қалай есептелді? Олардың спортпен шұғылданып жүргендігі таңертең тұрғандағы гимнастикамен бе?
Спорт залдарына барудагы бир сагатпен бе калай антылган? Бул жерде накты эсеп жүргүзүлүп отурат. Казыргы убакта мына келип биз Казакстан Республикасы спорт иштери агенттигине жыл сайын ар бир ауданнан, ауылдан жаңагындай канча адам спортпен, бухаралык спортпен айналышат, канча адам мамандандырылган спорт түрү менен айналышат, ошо жөнүндө статистика жүргүзүлүп отурат. 2 ФК, 4 ФК деген боюнча сол боюнча накты жанагы жасалынат. Энди кайсы бир өңөр, кайсы бир аймакты тантыган кезде көрсөткөн кезде тулгалар менен мактаныч ететиндиги түшүнүктүү, э? Спорттан Алматы облусунан кимдер чыккан энди? Накты мактаныч этип айтатын тәуелсиздик жылдарында жана соңгу бир жетиштиктерди атап берсек. Соңгу жетиштикти гана айтып өтөтүн болсок, Алматы облусу 2011-12 жылдары Казакстан Республикасы жанагы спорт иштери агенттигинин корутундусу боюнча эң үздүк облустун катарында, буга 2011 жылы биринчи орун алса, былтыркы жылы Лондондо өткөн 30-чу Олимпиада оюндарында 7 алтын алып, жанагындай жогору бийикке көтөрүлгөн кезде сонун 3 алтын ээси Алматы облусунун спортчуларынын ичинде. Булар анын зил темирчилерибиз, билесиздер, жанагы 3 кыздарыбыз Майя Манеза, Светлана Подобедова жана Зульфия Чиншанова. Бурдан Алматы облусунун тумасы го. 2007 жылы келген Алматы облусуна көчүп, накты азыр Казакстан Республикасы Алматы облусунун тургундары болуп эсептелет. Бурдан Алматы облусунун тумасы болмаса да, осы облустун мектебинен өттү деп айта алабыз ба? Осы облустун мектебинен өттү жана да жанагы элибиздин көк байрагын көтөрүп, сол жерде гимнибизди ойноп турганда бүткүл Казакстан. Рахмет көрүңүзгө. Энди бүгүнкү багдарламаны Алматы облусунун 11 айдагы жумушуна кортундура саган хабарыбызды түйүндөйтүн сат. 2013-2014 жылдарга жоспарланган чараларга катышты аз кем акпарат берүмүн. Хабарыбызды кортундулайк. Тынчпайбызбы? Келетин болсок энди быйылкы жылдын соңуна дейин бардык көрсөткүчтөрүбүздүн бардыгы облус боюнча толук чыгатын жагдай бар деп отурмуз. Онун үстүнө тек гана чыгуу эмес. Кээбир жагдайда 110% дейин жана артыгы менен орундайтындай алга койгон межени чыгатындай казыр кезде бүкүл мүмкүндүк бар. Эндиги алда турган маселелер келетин болсок көптөгөн мына казыр кезде мына инновацияга байланыштуу, индустриялык дамуубузга байланыштуу көптөгөн жана проектилер жобага келип жатат. Мисалы келетин болсок ауыл чарбачылыгынын өзүндө агробизнес 2020 багдарламасы бар. Соган байланыштуу көптөгөн мастер-пландар келип жатат. Жаңы айтылып кеткен маселе кант кылчасын дамытуу маселеси жөнүндө, заводдорду модернизациялоо жасоо маселеси жөнүндө, сосын кийин мына эт дайындоо, сүт дайындоо, тери дайындоо, жүн дайындоо сыяктуу кластерлик программалар казыр келип жатат. Жаңы айтып отурмуз мына тургун үй менен камтамасыз этүү маселеси бар. Сонун кийин мына жолдорду жөндөө, реттөө маселеси, жылдамдашып инфрақұрылымдарды тәртипке келтіру мәселесі үшінде көптеген жұмыстар қазіргі кезде алға қойылып отқан мақсаттар бар. Жаңағы Алматы Өскемен жолы бар, Батыс Еуропа, Батыс Қытай жолы бар. Сонан кейін келетін болсақ Алматы Қапшағайдың ортасында салынып жатқан жолдарымыз бар. Міне осылардың барлығын жылдам бітіріп қазіргі кезде іске қосу мәселесі тұр. Оның сыртында келетін болсақ басқадай атқарылып жатқан жаңағы құрылыс саласындағы жүрістері деген қалалар бар. Мына Алматы менен Қапшағайдың ортасында салынатын бұлардың да құрылыстары келешекте алдыңғы уақытта жаңағы басталу керек, сөйтіп іс жүзіне асу керек. Жалпы келетін болсақ бүгінгі жеткен жетістік енді дұрыс, бірақ та келешекте атқаратын іс бүгінгі күннен де ауқымды, бүгінгі күннен де жауапты. Сондықтан соның төңірегінде қызмет жасайтын боламыз. Жақсы, бізде тілектес білдіреміз. Серікбай мырза, тұтастай алған кезде осы экономиканың көп саласына қатысты бағыттар айтылды ғой. Енді айрықша мына салаларда назар аударылса, бұдан да рейтинг жоғары болатын еді, облыстың деңгейі көтеріледі дейтін назар аударуларды айтып берсеңіз. Облыстың рейтингісі өте жоғары. Оған енді қазір ең бірінші көмек беретін жаңағы логистика, сосын энергетика, сосын іргелес жатқан біздің жаңағы ұлы Қытайдың жаңағы мемлекеті. Соған байланысты облыс деңгейіндегі экономиканы дамытудағы кіші және орта бизнесті кең жолға қойып көмектесу, ауыл шаруашылығын көмектесу. Сонымен барлық резервтер мен мүмкіндіктері бар. Ол алдына қойған мақсаттарды біз енді облыстан, сол облыста жұмыс істеп келіп сайланып келген депутаттар болғандық дейін осы әкімдікпен мында жерде отырған бүкіл басшы азаматтармен біз қоян қолтық жұмыс істейміз. Екінші, қазір осы 28-нен бастап тағы да өңірлерге барып халықпен кездесіп осы жыл қалай аяқталып бара жатыр, елбасының жолдауын жаңағы партия съезінің, Нұр Отан съезіндегі болған үлкен ұсыныстарды жеткізу және болашаққа қандай ұсыныстар бар деп сонымен біз де ақылдасып келеміз. Бәрекелді, көп көп рахмет. Енді махаббат мырза, осы өңірде Есенқұл Жақыпбек ағамыз да дүниеге келген ғой, иә, қателеспесек. Есе ағамыз біздің ауданның тұрғыны, азаматы, жақында өмірден өтті Есе ағамыз. Бірақ Есе ағамызды біздің ел ешқашан ұмытпайды. Сол Есе ағаңның бір біздің елдің жігіттері деген әнін алып келдік осында.
Біздің елдің жігіттері, жігіттердің төресі, солар жайлы ағайын жұрт не білесің сен осы. Олар жайлы айтылмайтын биек-биек мінбеден. Өйткен олар ақиқат пен шындық сөздің жебесі. Біздің елдің жігіттері, біздің елдің жігіттер ай олым оқыт кемесі. Осы елден бақ пен қызыр қашпас екен деп тілер. Осы елдің осал жерін түзеп жүрген шегесі. Жайлы білгің келсе, ортасына кіріп көр. Солар жүрген соқпақ жолмен дәтің барса жүріп көр. Ерде туып еш заманның маңдайы асимаған, қайран біздің қаранардай қасиетті жігіттер. Біздің елдің жігіттер, жігіттердің сырттаны, кешегі өткен батырлар мен ақындардың ұрпағы. Ерте туып еш заманның маңдайына сыймаған, біздің елдің сұлтаны мен біздің елдің ұлтаны. Ерте еш заманның маңдайына сыймаған, біздің елдің сұлтаны мен біздің елдің ұлтаны. Осында жігерімізге күш қосатын есті әнмен бағдарламамызды аяқтаймыз. Алматы облысының бүгінгі тыныс-тіршілігімен таныс болдыңыздар. Алдағы өркендеуіне тілектестігімізді білдіреміз. Назарларыңыз әрдайым бізде болсын.